2020 жылдан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін іске асыру аясында медициналық қызметтердің сапасын арттыру, пациенттердің құқықтарын қорғау және халықпен кері байланыс орнату мақсатында клиенттермен өзара қарым-қатынасты басқарудың ақпараттық жүйесі әзірленді. Осылайша жыл басынан 14.06 кол орталығына қолдау 24.7 мобильді қосымшасына Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің ресми сайтына солтүстік Қазақстан облысының тұрғындарынан медициналық ұйымдардың жұмысына 180 шағым түсті. Мамандардың сөзінше бұл өткен жылмен салыстырғанда 56%-ға көп. Көбіне азаматтар медициналық көмектің көрсетілу сапасына наразы. Барлық келіп түскен шағымдар мен өтініштер мерзімінде қаралды. Оның ішінде екі шағым бойынша филиал медициналық қызметтердің сапасын тексерді. Осылайша денсаулық сақтау саласындағы заңнама талаптарын бұзушылықтар анықталып, мониторинг бөлімінің сарапшылары актілермен ресімдерді. 14 олқылық бойынша медициналық ұйымға экономикалық шаралар қабылданды. Шағымдардың ең көп саны келесі медициналық ұйымдарға келіп түсті. Номер 2-ші қалалық емханаға 39 шағым, номер 3-ші қалалық емхана 35 шағым, номер 1-ші қалалық емхана 19 шағым. Келіп түскен шағымдардың санатына келетін болсақ, оларды келесіге бөлуге болады. Мысалы, 107 шағым медициналық көмек көрсету сапасына шағым. Мұның ішінде, мысалы, өрескел қарым-қатынас, шақырудан бас тарту, тағы басқалары. 31 шағым емханаларда аясы тар мамандардың консультацияларын ұзақ күту мерзіміне, күті және мірті қымбат зерттеулерге кезектің болуы.